Бүгінде облыста 650 мыңнан астам мал бар. Оған 3 миллион тоннаға жуық жем азық қажет. Биыл маусым шілде айларында болған құрғақшылықты сылтау етіп сабан шөптің бағасын қымбаттатып жібергендер бар. Бұған жол бермеу керек. Орақ науқанынан кейін мүмкіндігімізше қуаңшылық жайлаған батыстағы ағайынға да көмектесеміз, деді облыс әкімі Құмар Ақсақалов. Мал азығының бағасын түсіру мақсатында бүгін Есіл ауданында ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтті. Бұл бейнематериалды Қызылжар телеарнасындағы әріптестеріміз әзірледі. Биыл көп фермерлер мен шабындығы бар кәсіпкерлер маусым шілде айларында болған аптап пен құрғақшылықты сылтау етіп шөп тапшы деп оның бағасын қымбаттатып жіберген. 20-дан астам қойы мен бірнеше ірі қарасы бар Явленка елді мекенінің тұрғыны Асхат Сағұлов ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтіп жатқанын естіп бірден орталыққа келіпті. Айтуынша мұндай бағамен жем азық табу қазір мүмкін емес. Пришел купить им корма. Жем азық алуға келдім. Қойларым қазір жайылымда. Қысқа әзірлік керек. Маған 4 тоннаға жуық шөп қажет. Қазір кезекте тұрмын. Жәрмеңкеге келіп жергілікті аграрийлермен тілдескен облыс әкімі Құмар Іргебайұлы биыл облыс тұрғындары жем азықтан таршылық көрмеу керек деді. Сондай ақ мал азығының бағасын көтермеуді тапсырды. Шөптің бағасы былтырғы бағамен сатылу керек деп есептеймін. Оның барлығын біз оны бүткіл шаруашылықтардың затратасын есептеп алдық. 15 мыңнан аспайды, сондықтан осы 15 мың теңгені кәдімгідей сақтап қалып, былтырғы жылдың бағасымен сату керек барлығына да. Оның пайшектері бар, пайшек емес кәдімгідей мал ұстайтын азаматтарға нормаға сай бір ірі қара малға 1,5 тонна шөп кетеді қысқа. Осы норманы кәдімгідей есептеп алып, барлығына осы бағамен сату керекпіз. Отынның текше метрі былтырғыға қарағанда 500-700 теңге шамасында қымбаттаған. Отынның бағасы арақашықтыққа қарай әртүрлі. Мысалы, жақын маңдағы ауылдардан тапсырыс түссе, оларға арзандау, ал шалғайда елді мекендерге қымбаттау бағамен жеткіземіз. Бұл жерде жанармайдың бағасы есепке алынады. Аймақ басшысы отын бағасын тұрақтандыру керектігін айтып, бұл мәселені өз бақылауына алатындығын жеткізді. Сондай-ақ алдағы уақытта орман алқаптарын ағаштан түрлі өнім шығаратын кәсіпкерлерге беру қажеттігін баса айтты. Өткен аптада облыс аумағында бір айлық мөлшердегі жаңбыр шауып, егіншілікке зор пайдасын тигізді. Тиісінше биыл жем шөп жетіспеушілігі сынды проблема болмауға тиіс. Барлығы бір жоспарлағандай болса, орақ науқанынан кейін жерін қуаңшылық жайлаған батыс қазақстандық ағайындарға да қол ұшын созуды жоспарлап отырмыз, деді өңір жетекшісі. Уборка басталғаннан кейін біз көрерміз. Қазір өтініш түсіп отыр. Сондықтан батыс Қазақстан облыстарына біз көмекті жасауға қарап отырмыз мүмкіндіктерімізді. Бірақ қана уборка көрсетер. Алдағы аптада облыстың басқа да аудандарында осындай жәрмеңкелер өткізілмек. Мақсат қарапайым халыққа қысқа қамдануына мүмкіншілік жасау.